қылыш қанжарларын салдырлата нар түйедей үлкен Қаблан Ноянда жетті-ау ентіге. Қаланы бірден шаппай алдымен тілектерін біліңдер, деді Сауық Қаблан Ноянға. Жасағыңнан 100 кісі ертіп, қазір ереуілшілерге бар. Сөйлес, не тілейді, сонысын біл. Егер сұрайтындары біздің ыңғайымызға келмейтін болса, қорқыт. Қала сыртына ұрысқа шығыңдар де. Әйтпесе, қалаларыңды өртеп, өздеріңді тегіс қырамыз де. Құп, жақсы, қазір барамын, деді Қаблан Ноян. Сөйтеді де, алпамсадай денесіне қарамай шапшаң бұрылды да кетіп қалды. Күнтіс бола ол қайта оралды. Келістік, деді. Неменеге келістің, деді Сауық. Ертең осы уақытта қала сыртына ұрысқа шығамыз, деді орыстар. Майданға шығудан іштей сескеніп қалған Сауық, келісімге келетін бөтен жол болмады ма, деді. Болмады, деді Қаблан Ноян. Оңғылары бөтен елге қонаққа кетіпті, баярларын хизарларына қамап қойыпты. Ереуіл жасап жүрген кілең Қаратабан Бұхара, бастықтары Ростислау деген поп екен. Ақылшысы Спеттислау деген Новгородтан келген шал көрінеді. Ростислаудың ағасы тәрізді. Ереуілшілер қитақ әмірді ұстап алып, шынжырлап қойыпты. Мұсылман дініне кірген Изосима деген бесерманды өлтіріп тастапты. Оның орнына салық жинаушы мұсылман бұғы шіркеуге барып шоқынып, кәпірлер жағына шығыпты. Бастықтары, егер сендерге қитақ керек болса, алым салықты алуды мүлдем қойыңдар, сонда босатамыз, деді. Сосын не айтты? Бесерман қырмандардың бәрін бұл арадан мүлдем алып кетіңдер, дейді. Сен не дедің? Оларың болмайды, дедім. Қитақты да босатыңдар, алым салықты да төлейсіңдер. Осылай істемесеңдер, күшпен істетеміз. Біріңді қалдырмай қырамыз, дедім. Олар не деді? Бүйтіп дүниеде жүргенімізше өлгеніміз жақсы. Кәне бізге тиісіп көр, дейді. Түрлері неден болса да тайынар емес. Өздері қанша адам? Қала толы, қолына қару-жарақ, айыр, орақ ұстаған адам. Не істейміз? Шабамыз. Дәл қазір шабамыз. Ертең қала сыртында кездесеміз деп жұрт айттым. Біздің мұнда келгенімізді естісе, растауға бөтен қалалардан жәрдем жетуі мүмкін. Бүгінгі орысыт кешегі орысыт емес. Шешінген судан тайынбайды. Қорқатын түрі жоқ. Енді бізге бір сәтте кешігуге болмайды. Дұрыс, деді Сауық. Бөтен жолдың қалмағанын түсініп. Сол сәтте дабыл қағылды. Әскер лек-лек боп сапқа тұрды. Алға, деді Сауық. Ұлы Шыңғыс әруағы қолдай көр. Бесін өте Алтын Орда қолы қалаға кірді. 3 күн бойы қырғын ұрыс болды. Әр үйді, әр қораны бекініске айналдырып алған орысыт оңай берілмеді. Айқас басталған шақтақ қорыққандарынан монғолдар жағына шығып кетер деген қамаудағы өз баярлары мен қитақты бірден өлтіріп тастаған. Қандары қарайып, ереуілшілер ақырғы демдері біткенше қарсыласып бақты. Өлеміз деп қорықпады. Екі жақтан да шығын аз болған жоқ. Тек Алтын Орда Ростовтың ағаш үйлерін өртей бастағанда ғана бала-шағалары өртенеді екен деп қорыққан халық амалсыз қол көтерді. Қолға түскен көтеріліс басшыларын кісі өлтірілетін, халық жиналатын майдан алаңына алып барды. Ат үстінде отырған Сауық сонда ғана үсті басы қан-қан болған ереуіл басшысы, епископтың жанында тұрған ұзын бойлы сары сақалды шалды көрді. Оған шалдың түрі, сырт келбеті таныс тәрізденді. Атын тебініп қап, тұтқындардың қасына барды. Таныды. Баяғы Сартаққанның сарайында өштескен Святослав екен. Сауық қуанып кетті. Кездестік қой, деді ол. Иә, кездестік, деді Святослав, көнектей боп ісіп кеткен еріндерін әзер жыбырлатып. Сауық қайтадан өз орнына келді. Арық, ілмеген қара жігіт қолға түскен адамдардың кім екенін, қандай қылмыс істегенін қағазына қарап оқи бастады. Васильев Корней,
Диакон 40 жаста көтеріліс ұйымдастырушылардың бірі Алтын Орданың 5 жауынгерін өлтірген. Үкімді Сауық айтып тұр. Тұтқынды еңгезердей 2 жауынгер алға итеріп шығарды. Қылышпен шауып өлтірілсін. Тұтқынның қасында тұрған ат үстіндегі балуан денелі жирен сақалды моңғол жаналғыш қылышын қынабынан суырып, ерінен сәл көтеріліп, үзеңгісіне шірене тұтқынды иық тұсынан кеп бар пәрменінше тартып қалды. Жаналғыштың қылыш сілтеуіне риза болған Қабылан Ноян «Па шіркін» дейді. Геннадий Михайлов дейді хатшы. 3 жауынгер өлтірген. Қылышпен шауып өлтірілсін. Тағы насаттанған дауыс. Па шіркін. Валдай Смирнов. Бұл жолы үкімде өзгеріс бар. Моңғолша омыртқасы үзілдіріліп өлтірілсін. Қылышпен шауып өлтірілсін. Омыртқасы омырылып өлтірілсін. Мойнын бұрап өлтірілсін. Іштен тепкілеп өлтірілсін. Өлтірілсін, өлтірілсін, өлтірілсін. Кілең өлтірілсін. Не көрмеген сорлы бұқалық. Қалай жойылып кетпеген. Қағазды оқып тұрған ілмиген қара кенет қатар тұрған ең соңғы 2 сары сақалды кісілерге бір қарады да, көтеріліс ұйымдастырушылардың бірі Святослав Миланский, көтерілістің бас айыпкері Ростислав Миланскийдің ағасы, жасы 67-де, Новгород қаласынан келген. Осы көтерілісте шейіт болған Алтын Орданың 2 әскерінің өлімі үшін айыпталады деді. Інісі анау жанында тұрған ба деді Сауық. Иә. Ол осы көтерілістің басшысы ма? Иә. Сауық атын тағы бір тебініп қап, Святославтың қасына барды. Ағайынды екеуінің бетіне қарап ұзақ тұрды. Сен мынау ініңді өте жақсы көресің бе деді Святославқа. Өте жақсы көремін деді Святослав. Сауық тағы ойлана қалды. Оның есіне осыдан 12 жыл бұрын болған бір оқиға түсті. Ол кезде Сауық Бишбалықта еді. Өз көзімен көрген. Сол жылдардағы Нәсрани дініндегі ұйғыр Идиқұты Баурчик жұма күнінің бірінде Ұйғырстандағы мұсылмандарды қырып тастамақ болады. Осылай істеуді оған осы тұстағы үгедей өліп, соның орнына қалған бүкіл моңғол билеушісі үгедейдің бәйбішесі Оғыл Қаймыш Баурчикке тапсырған дескен жұрт. Бұл айтады. Ұйғыр Идиқұтының осылай істемекші болып жүргенін Бишбалықтың мұсылманы Сейфуддин деген белгілі кісі біліп қалады. Бұны оған Текмеш деген ұйғыр айтады. Оғыл Қаймыштың өз аузынан естімек боп Идиқұт хан ордасына жүруге дайындалады. Осы уақытта ұлы хан тағына мөңке сайланады. Идиқұттың мұсылмандарды қыруға әзірленіп жатқанын оған Сейфуддин жеткізеді. Идиқұт жолға шыққалы тұрған бетінен қайтпайды. Мөңкені құттықтамақ боп қара қорымға келеді. Сол жерде мөңке Идиқұтты ұстап алып зынданға салады. Қанша қинаса да Идиқұт мұсылмандарды қырмақшы болғанын айтпайды. Тек бала Битикчіні кездестіргенде ғана мойнына алады. Мөңке Идиқұтты өлтірілсін дейді. Сол Баурчиктің Бишбалықта қалай өлтірілгенін Сауық өз көзімен көрген. Тал түсте осындай кісі жазалайтын майдан алаңға үсті басы пара-пара болған сұлу мұртты, сымбатты денелі Баурчикті жендеттер шынжырлап алып келген. Дәл қазіргідей арық ілмеген қара сұр кісі мөңкенің Ұйғырстандағы бар мұсылмандарды жұма күндерінің бірінде мешітте қырып тастауға дайындалған қылмысы үшін ұйғыр Идиқұты Баурчик Бишбалық қаласында халықтың көзінше майдан алаңда ең жақын адамдарының бірінің қолымен пышақталып өлтірілсін. Сол өлтірген адам Идиқұттың орнын бассын деген үкімін оқыған. Майдан сәкісіне 2 жігіт Баурчикті алып шықты. Сол кезде Идиқұттың өзінен айнымайтын сұлу мұртты сымбатты денелі жас жігіт алаңға көтерілген. Бұл Баурчиктің туған інісі Үкен жемеді. Үкімді оқыған кісі оның қолына үлкен пышақ берген.
Бауырчикті қасындағы жендеттер жығып салып, қол аяғын байлаған. Үкенжем нағыз бір қой соятын адамдай үн-түнсіз бір тізерлеп ағасының жанына отырған. Сосын үкім оқыған адамға қараған. Ол баста дегендей басын изеген. Үкенжем аспай-саспай жарты құлаш өткір пышақпен ағасының денесін бір-екі рет пышақтап жіберіп, кәдімгі қой сойғандай іреп соя бастаған. Аздан кейін ол қан боп орнынан тұра келген. Енді ол үн-түнсіз үкім оқыған адамға тағы қараған. Үкім оқыған адам қасында ұстап тұрған дәйекшісінің қолынан алып, оның иығына идиқут белгісі зерлі шапан жапқан. Басына үкілі сусар бөрік кигізген. Қарғысты болған жұрт ішінен айтқан, ал дауыстап идиқут дәрежеңіз құтты болсын деп қошеметтеп басын иген. Жаңа идиқут жендеттерге ескі идиқуттың денесін алаңнан алып тастаңдар деген қолмен ишарат істегенде, тізгінінен ұстап тұрған күміс ертоқымды қара жорғасына мініп, жал құйрығын төгілдіре, соңынан нөкерлерін ертіп идиқут сарайына қарап кете берген. Міне осы оқиға өмір бойы есінде қалған. Қазір де көз алдында елестеп тұр. Біз сенімен таныспыз ғой, деді Сауық Святославқа. Сартақ ханның дастарханынан бірге дәм таттық. Соның құрметіне сен тір қалдырғым келіп тұр. Бірақ қылмысың ауыр. Жаза тартпай кетуің мүмкін емес. Сенің жазаң мынау болсын. Өз қолыңмен мынау ініңді буындырып өлтір. Бәрібір ол өледі. Жасы да келген, енді жер басып тірі жүруінің қажеті жоқ. Сөйтсең, өзің тірі қаласың. Жарайды, қолыңды шеш. Сауық Святославтың дегеніне күмәні болмаған. Қандай адам өзі тірі қалар болса, біреуді аяйды. Бұл Шыңғыс ұрпағы үшін түсініксіз ұғым. Әрине өзінсін ағасының өлтіруі қара халықтың ұғымында кешірілмейтін күнә. Сауық қасының жай өлмей, осылай қарабет болып өлгенін тілеген. Мейлі оның осылай қарабет болып өлгені тек қара халықтың түсінігі-ақ делік деп ойлаған Сауық, бәрібір қарабеттің аты қарабет қой. Святославқа осындай қылмыс істеп өлсе, өші қайтатындай көрінген оған. Шешіңдер қолын, деді Сауық жендеттерге. Аналар Святославтың қолын шешті. Святослав кендір арқан батып кеткен білегін уқалап сәл тұрды. Ал, деді Сауық. Сол сәтте Святослав барыстай атылып секірді де, Сауықты аттың үстінен жұлып алып, жерге бірге құлады. Көзді ашып жұмғандай уақыт өткен жоқ. 70-ке таяп қалған адамнан мұндай қимылды күтпеген жендеттер шу дегенде сасып қалды. Естерін жинап Святославты Сауықтан айырып алғанда, Святославтың Сауықты буындырып өлтіріп тастағанын білді. Астындағы есік пен төрдей қара жал буырыл айғырын бастырмалатып келіп, Қаблан ноян. Кетіңдер деп ақырды жендеттерге. Сөйдеді де құшақтасып қатар жатқан екі шалды жарқылдаған алмас қылышпен тартып жіберді. Қос дене бірнеше бөлшектеніп ұшып кетті. Бір-біріне тірі күндерінде қас екендерін ұмытпайтын Сауық пен Святослав дүниеден осылай өтті. 2000-дай жауынгерін жоғалтып, Ростов қаласының адамдарын қан-жоса етіп қырып, Қаблан ноян Алтын Ордаға қайтты. Өзге қалалардың қарсыласқандарының бәрін Алтын Орданың өзге әскерлері дәл осылай қанға батырып, екі жетіге жеткізбей көтерілісті басты. Алтын Орда ханы Берке бұл күндерде шын көңілді еді. Ноғай әскері Әзірбайжан жеріне дендеп кіріп бара жатқан. Оның үстіне тағы әскер сұрап, сонау Іле өзенінің бойынан Құтлұншаға келген. Бұнымен қатар Беркені қобалжытып тастаған Орұсут қалаларының ереуілдері де басталған. Мұндай жағдайда хан қалай көңілді болмасын? Хан үнемі көңілді болуға тиісті. Өйткені қуаныштың бәрі оныкі, қайғының бәрі өзгенікі. Расында да солай емес пе? Ана Орұсут қалаларының көтерілістері басылды.
қаншама орыс адамдары өлді. Ал тіпті Алтын Орданың өзінің қаншама жауынгерлері қаза тапты. Іштерінде нелер уылжыған жас кемпір шалдардың көздерінің қарашығындай нелер жалғыздар кетті. Олардың өлгені кімге батады? Қайғысы кімдікі? Әрине, соларды жоғалтқан тек сол өзгелердікі. Ал хандікі тек сол қалалардың көтерілісін басқан жеңіс қуанышы. Қанша жұрт қырылмасын тек жеңсе болғаны. Соған ол қуанады. Соған ол масайрайды. Ал өлгендер үшін ол көзіне жас алып қайғырмақ түгіл, оларды есіне де алмайды. Ертең-ақ ұмытады. Тек жүрегінде олардың жеңісі ғана қалады. Ал олар тіпті жеңе алмаса ше? Жоқ, жауынгерлер өлсе де жеңуге тиісті. Өліп жатып, жеңіп шығу керек. Бұл Шыңғысханның тілегі, әмірі. Сондықтан да ол бүкіл әлемнің тең жартысын жеңе білген. Оның әмірін жауынгерлері де сондықтан орындаған, өліп жатып орындаған. Тек жеңісті ғана күткен. Тек жұрттың бәрі өзіне бағынуды ғана қалаған Берке Құтлұншағадан да соны талап етті. Ал еркек жанды батыр қыз Берке тілегінен шыға алмады. Еліне қайтуға асықпады. Алтын Орда ханының әбден мауқын басып, әскер алып әкесі соғысып жатқан іле бойына келгенде үлкен жамандықтың үстінен шықты. Алтын Орда ханының көңілін табам деп жүріп, әскерді ең керек шағында жеткізуге үлгермегенін білді. Құтлұншаға еліне оралғанша бұл жақта Орта Азия мен Шығыс Түркістанда көп өзгеріс болған. Қайду әскерінен алғашқы жеңілгеннен кейін даңқ құмар Алғұй қатты намыстанып Қайдуға қарсы әйгілі бір өмірмен қайтадан кеп қосын аттандырған. Бұл тұста Қайду осы арадағы Жағатай ұлдарына жататын шағын әскерлерді оңай жеңіп, Лабас аймағының біраз жерін басып алған. Алғұй мен Қайдудың жауынгерлері Іле өзенінің бойында кездесті. Бұл ара төбелі, адырлы болғанымен дені жазық еді. Атты әскерге ыңғайлы жер. Бірақ мұның алдындағы ұрыстарда Қайдудың Алтын Ордадан алған өзіне жататын атты әскері әжептәуір сиректеніп қалған. Ал Беркеге жіберген қызы Құтлұншаға келе қоймады. Үгедейдің соғыскер немересі амал жоқ, бармен жауға шықты. Бірақ Бұхар мен Самарқандты билеп тұрғанының арқасында көк темірлі қару-жарақты Алғұйдың қалың қолына төтеп бере алмады. Жеңіліп қалды. Әйтеуір осы сәтте Тышқан, яғни 1264 жылының маусым айының аяқ шенінде жаздың аса бір ыстық күні кенет жүрегі қабынып Алғұй дүние салды. Орда билігі қолында қалған Эргене қатын Қайдуды бір жолата жеңуден гөрі ерінің тағынан айырылып қалмауды жөн көрді. Орда әскерін өзінің маңайына жинады. Жағатай ұрпақтарын шақырып өзінің баласы Мүбәрек шақты әнгеренде хан көтертті. Осы тұста әскермен Құтлұншаға да жетті. Эргене қатын Мәуранның ақырда баласын хан көтеремін деп әуре болып жатқанда, Алтын Ордадан шағын болса да атты әскер алып күшейіп қалған Қайду Ілемен Сейхұн дарияның орта шенін жаулап басып қалуға кірісті. Ал өмір керуені алға қарай жылжи түсті. Өзінің жаңа сүрлеу жолдарын, жаңа беттерін іздеді. Доңыз жылғы оқиғада жазаға тартылған Үгедей мен Жағатай ұрпақтарымен бірге Жағатайдың Мүтеген деген баласынан туған Есен Төбе де өлтірілген. Осы Есен Төбенің жетім қалған Барақ, Момын, Басар деген балалары сол оқиғада қаза тапқан Жағатай, Үгедей ұрпақтарының басқа балалары мен Қытайда Құбылай ханның қолында тәрбиеленуде еді. Бұлардың ішінде Барақ өзгелерінен гөрі дарынды, алғыр жаралған. Өзінің ұлықсатынсыз
Мүбәрек шақты Алғұйдың орнына Жағатай ұрпағы хан көтергеніне наразы болып қалған ұлы хан Құбылай арнаулы бұйрықпен Жағатай ұлысына Барақты жіберді. Бұл жарлық бойынша Барақ Мүбәрек шақпен қатар Жағатай ұлысын басқаруға тиістеді. Құбылай Барақпен бірге өзге хан ұлдарын да туған еліне қайтарды. Барақ Мауреннахрға Мүбәрек шақтың ордасына келген. Екеуміз бірдей хандық құрайық деуге Мүбәрек шақтың тақтан нығыз отырғанын көріп бата алмаған. Содан Құбылайдың жарлығын көрсетпеген. Тыныштық іздеп жүрген кісі секілді боп, әкеміздің аймағы Сейхундария бойындағы Чаганьянға барып, орналасуға рұқсат ет деген. Мүбәрек шақ Барақтың өтінішін қабыл алған. Барақ өз аймағына келгеннен кейін бұл да Қайду тәрізді ағайын туысын Жағатай ұрпағынан шыққан әмір бекзадаларды жинай бастаған. Мүбәрек шақтың маңайындағы кейбір Жағатай ұрпағына жататын қолдарында жұрты бар әмірлер де бұның жағына ауысқан. Сөйтіп аз уақытта Барақ үлкен күшке айналған. Бұны көрген Мүбәрек шақ дереу Бараққа қарсы аттанысқа шыққан. Хан басқарған қосын мен Барақ басқарған қол Сейхундарияның бас шенінде Ходжент шаһарына таяу жерде кездескен. Екі жақтан да көп шығын болған. Ақыры Құбылайдың әскери мектебінен өткен Барақ жағы жеңген. Мүбәрек шақ қолға түскен. Тышқан жылы көкек айында Мүбәрек шақ Жағатай ұлысынан тағына отырса, сол жылы қазан аяқ шенінде сол таққа Үзгентте хан болып Барақ көтерілді. Алғұй мен Эргене қатынның бар дүние мүлкіне енді Барақ ие болды. Бұхардан шыққан Мүбәрек шақтың баласы Байғұстай соғыссыз хан қолына өз берілді. Барақ оны бар саулайтын жасағына бастық етті. Осылай Жағатай ұлысының билеушісі енді Мауреннахрды да өзіне қаратты. Бұдан бұрын Құбылай Түркістан өлкесіне Ясы қаласына найып етіп Могултай әмірді жіберген. Барақ бұны алып тастап, орнына өзінің жақыны Бектеміш әмірді қойды. Бұны көрген Құбылай Барақтың өзіне қарсы екенін түсінген. Оған қайткенмен де Түркістан өлкесін өз қарамағында ұстау керек еді. Бұл өлке қолында тұрса, Жағатай ұрпақтарының бас көтергендерін бір жолата жойып тастап, Сейхундарияға шейін жетіп, бір кезде Мөңке хан ойлаған жоспарды іске асыруға болатын еді. Онда Қытай мен Иран арасындағы қатынасқа ешбір бөгет қалмайды. Басқаша айтқанда, екі дүниені билеп отырған төленің екі көкжал баласы Құбылай мен Құлағу бірімен бірі тікелей қатысып тұрады. Сонда көрсін, біреу болмаса біреу төле тұқымына қол көтеріп. Осылай ойлаған Құбылай енді Бараққа қарсы 6000 қол шығарды. 30.000 әскермен бұларға қарсы Барақтың өзі аттанды. Құбылай қолы өзінен 5 есе көп әскерге күші жетпейтінін біліп, соғыспай кейін шегінді. Қытайдың өз әлегінен қолы босай алмаған Құбылай бұдан әрі Түркістан мәселесімен дәл сол тұста шұғылдана алмады. Ал Құбылайдың қолын кейін қашырған Барақ Құбылайға жататын шекарадағы Қытайдың Хотан деген қаласын шауып, Мауреннахрға қайтты. Шыңғысханның кешегі патшалығының бұл кездегі ең күштісі, ең үлкені Алтын Орда болса, ол Мауреннахрдан алыс, Құлағу болса, өз қиындықтарынан бас ала алмай жатыр. Енді Бараққа өз хандығына еш жақтан келер қауіп жоқ секілді көрінген. Бірақ көп кешікпей бұл қауіптің бар екенін және күшті екенін түсінген. Бұл кезде Жағатай ұрпақтары бірімен бірі қырылысып жатқанда Қайду Талас өзеніне дейін бүкіл іле бойын басып, Хотан әскерін кейін шегіндіріп, Қытайдың қаласын шауып, Барақ шаруашылығы қайтадан көтеріліп қалған. Мауреннахр күшімен әбден қаруланған әскерін соңынан шұбырта, Барақ енді Талас өзеніне қарай беттеді.
Екі әскер желтоқсанның орта шенінде Талас өзенінің бойында кездесті. Қайду өзі бұл кезде белі шойырылып қозғала алмай жатқан. Қосының үлкен баласы Шапар басқарып шыққан. Ол барақтың қандай тәсіл қолданылатынынан бейхабар еді. Шапар шабуылды өзі бастады. Бұдан гөрі алғыр барақ лапылдап келе жатқан әскерді өткізіп жіберіп, екі бүйірінен тиді. Қайдудың бет бақтырмайтын әйгілі атты жауынгерлері шауып келе жатқан аттарын бұрып, бұларға қарсы шыққанда, қойға шапқан қасқырдай екі бүйірлерінен тиген барақ қолы әп-сәтте шебін ойсыратып тастады. Осылай Қайду әскері жеңіліп қалды. Барақ жеңісін әр қарай ұлғайта алмады. Күтпеген жерден желтоқсанның қарлы қара суығы соғып, Мауреннахр, Хорасан тәрізді жылы жаққа үйренген қалың көл іленің жоғарғы тұсына бара алмады. Кейін қайтты. Енді Қайдумен не болса да жазшыға айқаспақ болды барақ. Бірақ оның ойы болмады. Дәл осы тұста боранды, ызғарлы қысты жазындай көретін суыққа әбден шыныққан Қайдуға жәрдемге сонау Алтын Ордадан Беркенің інісі, сырқатына мүлдем айыққан Беркенжар бастаған 50 мың жауынгерлі қол келді. Әттеген ай, Берке әлі дүние салмаған, дүние салмақ түгіл, бұл кез Ноғай қосындары Әзірбайжан жеріне дендеп кіріп, Орсут қалаларда тынышталып, Алтын Орданың бір қауіп-қатерсіз өмір сүріп жатқан кезі еді. Сондықтан да хан шығысқа 50 мың әскер жіберген. Оның үстіне Беркенің ортаншы бәйбішесі қайтыс болып, оның орнына Көк Ордадағы Арғын руының 8 түмен жылқы айдаған бір бықыған байының ақмаңдайлы бота көзді Ақжамал атты әнші қызын тоқалдық қалған. Хан көңілі өте қош еді. Ал Беркеге күтпеген пәле басқа жақтан келген еді. Алтын Орда ханы мұндай күйге ұшыраймын деп